Онлайн баспасөз маслихатымызды бастаймыз. Бүгін алаңымызда төтенше жағдай кезіндегі мүгедектікті тағайындау мемлекеттік қызметін көрсету тәртібінің ерекшеліктері туралы сөз етілетін болады. Бүгінгі біздің спикерлермен таныс болыңыздар. Еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Атырау облысы бойынша департаменті басшысы Меңдігариева Гүлнар Жеңісқалиқызы және медициналық әлеуметтік мәселелері бойынша департамент басшысының орынбасары Досымова Гүлсім Тәжіғалиқызы. Алаңымызға қош келдіңіздер. Алғашқы сөз кезегі Гүлнар Жеңісқалиқызы, өзіңізде. Қайырлы күн, қадірменді атыраулықтар. Бүгінгі қазіргі төтенше жағдай кезінде біз мүгедектік және немесе еңбек ету қабілетіне айырылу дәрежесінің белгілеу және немесе қажетті әлеуметтік қорғау шараларын айқындау мемлекеттік қызметіне Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің 20 жылғы 25 наурыздағы 109 бұйрығына өзгерістер енгізілді. Атап айтып кетсек, мүгедек тағайындау Қазақстан Республикасының сақтау және әлеуметтік даму министрінің 44 қадиғаларымен жүргізіледі. Оның қазіргі жағдайда куәландырылатын адамды мүгедектік белгіленген күннен бастап 1 жылдан аспайтын мерзімге сырттай өткізуге болады. Олар тек 6 айдың ішінде тексеріліп қайтып қаралады. Ол үшін мүмкіндігі шектеулі жандарда ЭЦП электрондық цифрлық қол болса, электрондық веб-портал арқылы үкімет веб-порталдағы электрондық өтініш сервис арқылы өтуге болады. Қайта куәландыру мерзімі төтенше жағдай енгізілгенге дейін 1 айдан аспайтын мерзім ішінде және төтенше жағдай уақытында келген адамдарға мүгедектіктің жалпы еңбек ету қабілетінің жеке 16 бағдарламаларының мерзімдері төтенішті жағдай орын алған кезінде автомат түрде ұзартылады. Ол адамдар қазіргі аудандардан келе алмай атырғандарға келмей, солай автомат түрде ұзартылады. Олар ертең төтенше жағдай біткеннен кейін медициналық әлеуметтік сараптама комиссиясына келіп қайтадан өтеді. Сонымен бірге мүгедектігі бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы және немесе еңбек ету қабілетінің айырылу жағдайына әлеуметтік төлем алушылар болып табылатын адамдарға қазіргі жағдайда төлемдер бұдан бұрын белгіленген мүгедектік тобына және жалпы еңбек ету қабілетінің айырылу дәрежесіне сәйкес төтенше жағдай режимінде аяқталған айды қосалға дейін төленеді. Уважаемые жители нашей области, доводим до вашего сведения, что в связи с введением чрезвычайного положения в нашей стране Министерством труда и социальной защиты введены изменения в правила оказания некоторых государственных услуг в социально-трудовой сфере на период чрезвычайного положения. В частности, на порядок оказания государственной услуги, установления инвалидности или степени утраты трудоспособности или определения необходимых мер социально-защитной. В первую очередь, это установление инвалидности или степени утраты трудоспособности проводится отделами МС в данное время заочно на основании, то есть заочно на срок не более 1 года с контрольным осмотром через 6 месяцев. Для этого оказание госуслуги должно осуществляться будет на основании электронного заявления, поданного через сервис электронное обращение на веб-портале электронного правительства. Лицам, срок переосвидетельствования которых наступил не более за месяц до введения чрезвычайного положения или во время чрезвычайного положения, сроки инвалидности, степени утраты трудоспособности, профессиональной трудоспособности, индивидуальной программы реабилитации инвалида продлевается автоматически на период чрезвычайного положения. После окончания чрезвычайного положения вы будете подходить в отдел медико-социальной экспертизы и на основании формы 88 будете проходить комиссию очно. Лицам, также который является получателем государственной
в социальной выплате по инвалидности выплаты будут производиться на период чрезвычайного положения согласно ранее установленной группе инвалидности до окончания этого чрезвычайного положения. Спасибо за информацию. Келесі сөз кезегі Гүлсім Тәжіғалиқызы, өзіңізде. Қайырлы күн Атырау тұрғындары. Жалпы осы бірінші квартал бойына 2285 адамға медициналық әлеуметтік сараптама бөлімдері мен мемлекеттік қызмет көрсетілді. Оның 531-не алғашқы рет мүгедектік анықталды. Ал қазіргі осы төтенше жағдай бойынша жиі телефон байланысы арқылы қойылатын сұрақ сырттай электрондық үкімет арқылы сырттай куәландырумен қатар мүгедектіктің қатысуымен куәландыру өтіп жатыр ма деген сұрақ болып тұр. Қазіргі уақытта сараптама бөлімдері күндіз сараптама бөлімдері мүгедектіктің куәландыратын адамның қатысуымен сараптама жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алайда жаңағы төтенше жағдайға байланысты инфекцияның таралуының алдын алу үшін сырттай өткізу куәландыруы альтернативті түрде жүруде. Берген мәліметтеріңізге рахмет. Жалпы Атырау облысында барлығы қанша мүгедектік тағайындалған? Сол бойынша кішкене толығырақ мәлімет беріп өтсеңіз. Жаңа айтып өттім, 2019 жылы 10.298 адамға мемлекеттік қызмет көрсетілді. Ал биыл бірінші тоқсанда 2285 адамға мемлекеттік қызмет көрсетіліп, оның 531-не алғашқы рет мүгедектік топ тағайындалып, 1493-не қайталап мүгедек деп танылды. Жауабыңызға рахмет. Осы ретте тағы бір сұрақ туындап отыр. Яғни қазіргі төтенше жағдайға байланысты сіздер айтып өттіңіз, ЭЦП ключ арқылы жүзеге асырылады деп. Ол қанша уақыт аралығында мүгедектік тағайындалуы мүмкін, қанша күн уақыт алады? Электрондық қолтаңбаны әлеуметтік желілерге электрондық қолтаңба алу схемасын алу жолдарын департамент сайттарына әлеуметтік желілерге хабарлаған болатынбыз. Қазіргі уақытта енді кішкене желіге жүгінушілердің қатары көп болғандықтан кішкене уақыт алыңқырап тұрған болар, бірақ сабырлықпен қайтадан қолтаңбаға жаңағы запрос жіберген жағдайда қолтаңба алу мүмкіншіліктері бар. Жауаптарыңызға рахмет. Бүгін алаңымызда төтенше жағдай кезіндегі мүгедектікті тағайындау мемлекеттік қызметін көрсету тәртібінің ерекшелік тақырыбында өткен баспасөз мәслихатымыздың қонағы болған еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Атырау облысы бойынша департаментінің басшысы Гүлнар Жеңісқалиқызы және де медициналық әлеуметтік мәселелері бойынша департамент басшысының орынбасары Гүлсім Тәжіғалиқызы алаңымызға келіп ақпаратпен бөліскендеріңізге рахмет. Осымен біздің тікелей эфирдегі баспасөз мәслихатымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.